Жалғастырамыз. Таразда жарылыстан соң үйлерін тастап, қалаға ағылған ауыл ағайындарына қалалықтар қол ұшын созып жатыр. Олар үшін арнайы 10 мектеп пен 5 колледждің жатақханасы жұмыс атқаруда. Шаһардағы азаматтар елді мекендерден облыс орталығына көшірілген тұрғындарды азық түлікпен қамтамасыз етуде. 10 бұлқанан 2 кило конфет. Тараздағы Жамбыл политехникалық жоғары колледжіне кеше кешкі 8-ден түнгі 2-ге дейін 69 адам орналастырылған. Жатақханаға жеткізілгендерді тараздық тұрғындар түрлі азық-түлікпен қамтамасыз етіп, көмектерін аямауда. Жұртқа жәрдемдесем дейтін қарашаның қарасы қалың. Халыққа кішкене болса да бір өзіміздің үлесімізді қосып, кішкене болса да бір көмегіміз тисін деген мақсатта жұмыла көтерген жүк жеңілдік қазақта. Сол себепті көпті күрсе көл дейді ғой. Бүкіл қазақ болып, осындай қиын қыстау кезде бір-бірімізге демеу болып, арқа тіреу болып, сол мақсатпен келіп отырмыз. Осындай қиын кезде бір-бірімізге ауыз біршілік танытып, көмектеспесек, ешкім басқа көмектеспейді. Ең бастысы бірге болу керек. Оқу ордасының қызметкері тегін тамақ таратып, көмек көрсеткен көңілі кең азаматтардың арасы үзілмеген айтады. Тіпті таң сәріден әкімдіктің алдыртқан асауқатын толықтырғандардың саны 30-дан асқан. Бұларға жағдай жасалған, азанда бұларға ыстық тамақ берілген, және қазір мына обед уақытысында бұларға ыстық тамақ беруге жоспарланып тұр. Бұдан басқа мен Жамбыл облысының және қала тұрғындарына рахмет айтқым келеді. Себебі ауызбіршілік осындай кезде көрінді. Қазір эвакуацияланып, білім ошақтарына жеткізілген тұрғындарға жағдай жасалуда. Қордағы азық-түлік пен дәрі-дәрмек қоры жеткілікті. Шерхан Абзолы, Ермек Кенчебек, Ғани Айдарқұлов, Жамбыл Ньюс.